Ғабит Сәбиттің әжесі, получается, и айтты: «Бақытбек, сенің екі балаң да темекі шегіп жүр», – деді. Короче, «темекі шегіп жүр», – деді. И сол кезде мені ұрды, короче, братан екеуміз кәдімгідей до того ұрды, кинолардың өзінде олай ұрмайды бар ғой, мен саған айтайын. Асырап алған сияқты ұрды бізді бар ғой, кәдімгідей былай езді ғой, былай бар ғой. Мен басымнан ана осындай қыламын деп ойлаған сияқты ол бар ғой. Ұрды, ұрды, темекі дауысы до того аузымыздан олай ұстап алды да, короче, темекімен күйдіреді ғой, короче, күйдіретінге шейін барды ғой. И екеумізді бір бөлмеге қамап тастады. Екеуміз, братан екеуміз, бір бірімізге қарап отырмыз. Темекі бар ма? Жоқ, бүйтіп, бүйтесің, бүйтіп үндемей отырасың. Сосын шамалдай пауза, сосын бір адам бүйтеді: «Өзі де шегеді ғой да». И қайтадан пауза, сосын шамалдай бүйтеді, есікті ашады да, мама келеді: «Тұр, тамақтан ішіңдер бәрі». Екеуміз барып столдың басына келіп, сосын батя тұрады да: «А, менің балдарым екен ғой аналар», – дейді. Деп сөйтіп кетеміз.